Ассалаумағалейкум, құрметті достар! 11 қараша күнгі Дүниежүзілік сауда күніне байланысты осы Гербест интернет дүкенінде өздерінің акцияларын ұсынып отыр. Бұл акция 9 қарашадан 15 қарашаға дейін жалғасады. Бұл жерде көптеген купондар ойнатылады және көптеген тегін сыйлықтар таратылады. Бұл енді тегін сыйлықтар, енді барлықтарыңыз ала аласыздар деген сөз емес, бірақ бақтарыңызды сынап көруге болады. Ол үшін, мінекей, мына «Тегін сыйлық» деген кнопканы басып, осы жаңалықпен өздеріңіз әлеуметтік желіде, ВКонтакте болсын, Фейсбук болсын, бөлісесіздер. Осы бөлісу үшін алдымен осы Гербест интернет дүкенінде авторизация жасап алу керек. Сосын жаңа «Поделиться» деген кнопканы басамыз және 15 қарашаға дейін осы жерде көрсетілген уақыттарда осы Гербест интернет дүкенінде сыйлықтар жаңбыры болады, яғни сыйлық жасалған монеталар жауады. Сол монеталарды ұстап, егер жолыңыз болып жатса, арасынан бір тегін сыйлық ұтып алуыңыз мүмкін. Ол үшін, мінекей, мына жауып жатқан монеталарға басып көреміз. Мінекей, мынау сияқты купондар ұтып алуыңыз мүмкін, не болмаса тегін сыйлықтар ұтып алуыңыз мүмкін. Және, міне, купондарды жеке ойнап ұтып алуға болады. Ол үшін, мінекей, мына Panic Buying дейді, осы ойынды ойнап, үлкен үлкен жеңілдік беретін купондар ұтып алуға болады. Осы тегін сыйлықтар мен купондардан басқа жақсы жақсы жеңілдіктер де болады. Тауарларға жақсы варианттар шығып жатса, алсаңыздар болады. Егер де түсінбей жатқан сұрақтарыңыз болса, ВКонтакте желісіндегі тобымызға қосылып сұраңыздар, не болмаса осы видеоның астында коммент қалдырсаңыздар болады. Видеоның астында сілтемелердің барлығын қалдырамын. Міндетті түрде кіріп қараңыздар, қатысыңыздар, бақтарыңызды сынап көріңіздер.